Уралда кәріз құбыры жарылып, қала түгел сусыз қалды. 10 жыл бұрынға салынған магистральды коллектордың бір бөлігі істен шыққан. Сол кезде жұмыс сапасыз жасалған дейт қала басшылығы. Апатты жағдайдан соң қаланың тең жартысында ыстық және салқын су тоқтатылып, қалған бөлігінде су қысымы төмендетілді. Қазір оқиға орында 70 адам, 40 техника мен 2 ауысымда жұмыс істеуде. Төтенше жағдайлар жөніндегі штаб құрылды. 2-3 күнге дейін су тапшылығы болады дейді мамандар. Қазір ауыз су әр шағын ауданға тасымалмен жеткізіліп жатыр. 2009 жылы салынған кәріз жүйесі сапасыз болғандықтан, бұл жаңағы айтылған стекловолокно жалпы езіліп, толық істен шыққан. Биылғы жылы нұрлы жол бағдарламасымен қазіргі таңда бұл жобаның құны 3 миллиард теңге құрайтын болса, 1 миллиард 200 миллион теңгесі бөлінді. Шілде, тамыз айларында бұл кәріз жүйесінің 6 шақырымының жөндеу жұмыстары басталады.